Жақсы, Қатырауда қасапхана жұмысшысынан сібір жарасы анықталды. Қазір науқас ауруханада жатыр, жағдайы тұрақты. Әзірге адамдардан ауру белгілері байқалмаған. Мал сататын базарда өлген сиырдан сібір жарасы анықталғаннан кейін карантин енгізілді. Қазір дезинфекциялау жұмыстары жүріп жатыр. Сонымен қатар ірі қара мал әкелуді бақылау үшін полиция және ветеринарлық бақылау бекеттері орнатылды. Ветеринариялық құжаттарсыз малды тасымалдауға және союға қатаң тыйым салынған.